Баршаңызға қайырлы күн, құрметті оқырмандарым, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді, ерекше тағамдардың бірі хамир хасиб деп аталатын тағамның рецептімен бөлісемін. Видеоны өткізбей, мұқият соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, жанында қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Толықтай сіздерге отойды түсіндіретін боламын. Соусын қалай жасалу, қамырды қалай жұп-жұқа етіп жаюды барлығын бөлісетін боламын. Ең алдымен біз қамырын дайындайтын боламыз. Бір кішкентай зуала дайындаймыз. Ол үшін бір жұмыртқа және де үстінен краннан кәдімгідей алынған су құямыз. Бір шай қасық тұз саламыз. Мендегі судың граммы 200 грамм. Орташа көлемдегі бір зуала қамыр шығады. Үстіне електен өткізілген ұнды салып, жақсылап тұрып, қолдың көмегімен қамырды илейтін боламыз. Қамыр өте қатты тастай болып қалмауы керек, және де жұмсақ қамырда болмауы керек. Орташа көлемдегі қамыр болғаны дұрыс. Егер қамырыңыз жұмсақ болып жатса, тағы да үстінен аздап ұн салып, қамырды толықтай иін қандыра отырып, илеп алыңыздар. Және де табағыңыздың, яғни ыдысыңыздың жан-жағын, қолыңызды барлығын тазартып, осы қамырды біріктіруіңіз қажет. Міне осымен қамырды илеп алдым. Жұмсақтығы осындай болды. Пакетке салып, 15 минутқа тындырып қалдыратын боламыз. Осы аралықта начинкасын, яғни салмасын дайындаймыз. Пиязды барлығын қолмен турап алуға болады. Менде осындай блендермен 3-4 секундта осылай өзі турап береді. Енді сіздер де алып алсаңыздар болады. Посуда, яғни ыдыс сататын дүкендерде бар, бағалары өте қолжетімді. Фаршымды дайындап алдым. Келесі кезекте осы жаңағы туралған пиязымызды саламыз. Бұл тағамның ерекшелігі салмасына күріш салынады. Күріш суда буда толық піспей қалмау үшін алдын ала осылай бұрқ еткізіп қайнатып аламыз. Жартылай піскен күріш қажет болады. Көріп тұрғандарыңыздай, енді тұз, бұрышын салып, барлығын жақсылап араластырып, начинкамызды дайындап қоямыз. Осы кезде қолмен араластырып жатырмын. Егер сіз перчаткамен, қасықпен солай араластырсаңыздар да болады, қыздар. Осымен енді қамырымызды негізі бір илегеннен кейін қайтадан бір айналып келіп, осылай илеп алып, тағы да 15 минутқа пакетке қойыңыздар. Сосын 15 минут өткеннен кейін ғана тағы да жайыңыздар. Сонда есептеген кезде 2 рет айналдырып зуалаған боласыздар. Ие қанып, сол кезде гладкий болады ғой қамыр. Жайғанға да ыңғайлы, сондай жақсы қамыр болып тұрады. Дәл қазір қамырды теп-тегіс жұп-жұқа етіп жаю әдісімен бөлісемін. Мұқият видеоны қараңыздар. Ең алдымен қамырымызды алып, ұнымызды сеуіп, қолдың көмегімен бармақтарымызбен осылай кішкене үлкейтіп жайып аламыз. Сосын видеодағыдай осылай жан-жақтарын 4 жағынан 4 рет, 2 реттен осылай оқтаумен басып, 5-шісінде ортасынан дөңгелетіп, арасында ұн себе отырып, қолыңыздың ебімен жаясыздар, қазар. Қолдың ебін ортасына баспайсыздар. Көріп тұрғандарыңыздай шет жақтарынан басып жайсаңыздар, қамырыңыз үлкейіп жайылатын болады. Арасына ұн сеуіп қоюды ұмытпаңыздар. Қатты ұрпақты, яғни ұнды болып кетпесін. Екі шетінен жай ғана қолыңыздың күшін салыңыздар. Қатты бассаңыздар, қамырыңыз жабысып қалуы мүмкін. Келесі кезекте біз 4 бұрышты форма жасаймыз. Ол үшін видеодағыдай осылай бір-біріне гармошка сияқты осылай жасап шығамыз, яғни пельменнің қамырын жасағандай. Келесі кезекте видеодағыдай осындай 4 алақан тұр ғой, алақанмен формасын кесіп шығасыздар. Енді тура ортасынан бастайсыздар да осылай үстіне қойып жайып шығасыздар. Сонда барлығының формасы теңдей болады. Осылай 2 бөлікке жайып дайындап аласыздар да, қазір осыны 4 бұрышты, яғни тік 4 бұрышты етіп, барлығын толықтай кесіп аласыздар. Көз мөлшерімен кесуге болады, немесе осылай алақанның, яғни 5 саусағыңызды қойып, осылай 4 бұрышты етіп кесіп шығуға да болады. Осымен біздің қамырымыз дайын болды. Енді начинкасын салып, жақсылап орайтын боламыз. Сіздерге орау әдісін көрсетейін. Осылай шетіне бір шай қасықтан жоғары көлемде саласыздар, және де екі жағын бөгіп, тағы да оны ауната саласыздар. Мантаваркамызға барлығының листіне жинайыз.
және де мантыварканың астыңғы кастрюліне су құйып қайнатып дайындап қойыңыздар. Дәл осылай барлығын жасап аласыздар. Міне көріп тұрғандарыңыздай барлығын түйіп дайындап алдым. Жеген кезде өте ыңғайлы және де бұл балаларыңызға сөзсіз ұнайды. Бетіне қаязып қалмау үшін сұйық майдан аз-аздан осылай щетканың көмегімен жағып барлығын дайындап аламыз. Пісу уақытысы тура манты сияқты 45 минутта пісіп дайын болып шығады. Газге қойған су міне қайнады. Енді осы қайнап тұрған суымызға жаңағы тағамымыздың листерін қоямыз да 45 минутқа ұмытып кетеміз. 45 минуттан кейін бұл тағамымыз дайын болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, және де менің каналымда өте дәмді ыстық тағамдардың, ерекше тағамдардың, салаттардың, майонезбен, майонезсіз жасалатын түрлі тәттілердің рецепттері бар. Соус дайындаймыз. Бұл жерде басқа бөлек табамызға сұйық майымызды құямыз, пиязымызды қуырамыз, үстінен сәбізімізді саламыз, тұз бұрышын салып тағы да қуырамыз. Аздаған сетсебелей салатын томатын, сетсебелей салат, томат болсын кез келген түрін қосуға болады. Жақсылап тұрып барлығын араластырамыз. Тұз бұрышын салуды ұмытпаңыздар. Осымен біздің соусымыз дайын болады. Кішкене су құйып бұқтырып қоясыздар қыздар. Дәл осы тағамды қонақ келген кезде де дайындасаңыздар болады. Қонақтарға да ұнайды деген ойдамын. Өйткені өте күшті және де дастархан сән келтіреді. Тіпті жегенде де өте жұмсақ, жақсы желінеді. Қамырыңызды міндетті түрде жұп-жұқа етіп жайсаңыз, осындай күшті, жақсы формада болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер қыздар. Төменгі жақта поделиться деген бөлім тұр, соны басып WhatsApp желісінде чаттарға, группаларға, қыз-келіншектердің группасына, ағайын туыстарға жіберіп қойыңызды сұраймын. Міндетті түрде барлықтарыңыз жасап көріңіздер. Және де каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Тіркеліп алып, жандағы қоңырау белгісін басып қойсаңыздар, ең алғашқы болып менің видео рецепттерімді көріп отырасыздар. Баршаңызға ас болсын.